Енді содан бері міне 20-ға жуық уақыт болды. Енді мен айтайын дегенім, енді ол Әуезовтің жазған Абай пьесасы сол кеңестік дәуірде қызмет етті деп айтсам болады. Енді ол жердегі ұлы Құнанбайды, енді Абайдың сөзінен ауыздан сондай сөз шығады, қараңғылық надандықтың көмбесі дейді. Яғни Құнанбайды басқа жағынан көрсету кеңестік дәуірдің идеологиясына байланысты. Қодардың өлімінің де қандай екенін, болмаса Ажар мен Айдардың екеуінің махаббаты кеше ғана күйеуі қайтыс болған әлі 40 күн болмаған Ажар тағы өзінің көңілі қосып оны Абай қорғап оны бетін ашып деген сияқты біздің енді бүгінгі біздің ұстанымымызға табиғатымызға келмейтін болмаса Шәкәрімді өзінің бәсекелесіне у беріп өлтіретін жанын сығып көрсету болмаса Абайдың аузынан қазақтың дәстүрі ұят сұят ырым жүрімін қойыңдаршы деп айту дінге байланысты болсын шын айтқан кезде ол жерде бірақ әуезовтің ұлылығы сонда ол уақытта солай жазбаса әрине ол дүниеге шықпайтын еді яғни ұлы әуезов басқа ұлыларды құрбан етсе де есесіне ұлы абайды әлемге танытты яғни ұлы абайды алып шықты ол уақыттағы саясатқа байланысты әрине әуезов қазір жазса мен басқаша жазатынына 100% кепілдік бере аламын сондықтан сол абай атамыз туралы енді менен де 30 жыл бойы осы абай атамыздың 30 жасында жастар театрында ойнаған райымбек сейтметовтің қойылымында содан кейін өзімнің ой толғамдарыммен бүгінгі күнге лайық болатын сол құнанбайды ақтау шәкәрімді ақтау сол дәстүрге абайдың шынайы бейнесін жасауға тырысып мен өзім қағаз бетіне сол абайдың өлеңдерінен қара сөздерінен құралған пьеса жаздым сол пьесамды да асты облыстық ешкі театры қояйын деп және өзіміздің әуезов театры тағы да оны өңдеп тағы да мәдина омарова деген драматургтың қасына қосып сол абайдың толыққанды бүгінгі күнге сай құнанбайдың өзінің биіктігі құнанбайдың кім екені туралы сол туралы осындай пьеса міне 2-3 күн болды қолға алдық соны осы 175 жылдыққа арнап қойып жатырмыз енді сол пьесадан үзінді оқып берейін талай сөз бұрын көп айтқанмын түбін ойлап уайым жеп айтқанмын ақылдылар арланып ұялған соң ойланып сөйлеме деп айтқан жұртымай шалқақтамай сөзге түсін ойланшы сыртын қойып сөздің ішін ыржаңдамай тыңдасаң мен кетеді шығарған сөз емес қой үшін адамзат бүгін адам ертең топырақ бүгін өмір жарқылдап алдар бірақ ертең өзің қайдасың білемісің білмеп шын туғансың ойлан жырақ бұл өмірдің қызығы махаббатпен көргілсен үлгілі жас атақпен арттарға сөзің мен ісің қалса өлсең де өлмегенмен боласың деймін күллі адамзат баласын қорғалатын үш ақ нәрсе бар ең әуелі надандық екіншісі еріншектік үшіншісі салымдық деп білерсің содан қашпақ керек осыны оқып ойлай бер болсаң зерек еңбекті сақ ар сатып неге керек үш ақ нәрсе адамның қасиеті ыстық қайрат нұр ақыл жылы жүрек ей зинһар сендерден бір сұрайын деп жүрген ісім бар осы біздің қазақтың өлген кісіндей жаманы жоқ тірісінің жамандаудан аманы жоқ болатын қалай қазақтың шын сөзге нанбай құлақ та қоймай таңдауға да қол тимей пәлелі сөзге өтірікке сүттей ұйып бар шаруасы судай ақса да соны әбден естіп ұқпай кетпейтұғыны қалай қазақтың бірінің біріне қаскүнем болмағаны бірінің тілеуін бірі тілеспейтұғынның рас сөзі аз болатұғынның қызметке таласқыш болатұғынның өздерінің жалқау
қозғалтуының себебіне жаттың бір тәуіксісі көрсе, жарықтық деп жалтырай қалып, мақтай қалып, өз елінде сонан артық адам болса да танымырды қалай. Сократқа ұш түзген, янына дарықты от көртеген, қайсаны дарғасқан, пайғамбарымызда түйенің жемтігіне көнген кім? Ол көп. Ендеше көпте ақыл жоқ, ебін тапта жүрпі сал. Мен егер қолымда закон қуаты бар кісі болсам, адам мінезін түсіп болмайды деген кісінің тілін есе. Ортаға біліміңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың. Қылығы тұрты, жұмысы жоқты, азғырар адам баласын, таласып босқа шол болып, босқа қор болып, құрып барасың, өтірік шағым толды ғой, өкіне уақытын болды ғой. Қатырын ұқтау, мәдін тұрты, жалғыздық күрір жерім жоқ, ағайын бер көп айтамын етті, сөзімді ұғарым жоқ. Мұласындай басындан жалғыз қалдан тапшынан. Елімнің жарқын болашақ алда, оған сенімін зор. Мен өз өмірімді оған жетпеспін, көрмеспін ол күнді. Бірақ алда заман өзгере, қалу менде басқаша дәуен жасар, басқа заңдар туғыза, үлкен ырысқа, түгіл халық болып ескен күндер болар. Бабаларымыздың ғасырлар оянсаған асыларына, қазақ елі дербес мемлекет болып, өз тізгінін өз қолына алып, азаттықтың ақтың ататын күнде туар. Сол болашақ үшін бір ғана шөмшіктей, бір ғана кірпіштей болса да, кесек қалап кетсем, армансызмын. Сәлем дендер соларға, сәлем дендер достарым. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар, қалар. Қазақ рухын бір сезбіліп тастағанда мен шүбәм жоқ. Олай болса, ортамызда абай әндерін дәріптеуші, дәстүрлі әнші Еркін Шұқман ағамыз отыр. Өзіңізге сөз кезегін берсін. Қайырлығым ағай, қайырлығым еліміздің ақсақалдары, ұстаздар, оқушылар. Биыл президентіміздің жарлығымен абай атамыздың 175 жылдығына байланысты үлкен әр жерде, әр қалада, әр қалада, әр өңірде үлкен дайындық жұмыстары жүріп жатыр, үлкен іс шаралар өтіп жатыр. Енді осы іс шараның бірі ретінде осы бүгінгі мен тұрып жатқан ауылдың осы 157 мектебі, мектебінің ұжымы, ұстаздары, басшылығы үлкен осындай кеш ұйымдастырып жатыр екен. Рахмет айтамыз бірінші. Екіншіден, абай атамыз дегенде тек абай қазақ өлеңінде ғана емес, қазақ әдебиетінде ғана басшы болған жоқ, қазақ сөз өнерінде ғана үлкен жаңалық әкелген жоқ. Сонымен қатар абай қазақ музыкасына да, қазақ ән өнеріне де үлкен жаңалықпен келген адам. Абайдың музыкалық мұралары кезінде абай өзі мына Мұхтар әуезовтің 50 томдығының ішінде әуезовтің абай туралы әр кезде жазылған мақалалары, үлкен ғылыми еңбектері бар. Солардың бірінде абай әнді шығарады, әнді шығарғаннан кейін қасындағы әншілер Әлмағамбет, Мұқа Тарсын, Мұхамеджан Майбасардың ұлдары, сол сияқты Әсет секілді көптеген шәкірттер, ақын композиторлар болған, әншілер болған. Солар үйреніп алып кетеді, ары қарай әннің тағдыры не болып жатқанда абайдың аса
жұмысы болмаған әртүрлі жағдайда орындалып ел арасында кете берген. Оны айтып отырған себебім осы абай әндеріне қатысты осы әннің төңірегінде жүргеннен кейін біз әртүрлі композиторларға көңіліміз, соның ішінде осы абай әндерінің жинақталуы жөнінде, абай әндерінің тарихы, абай әндерінің алғаш хатқа түсуі жөнінде зерттелген бұрынғы еңбектерді қараймыз, өзім зерттеп соның тереңіне үңілуге тырысамыз. Сол кезде абай әндерінің сөзімен көптеген халық әндерді айтылған екен. Мұның себебі не? Яғни абайда жаңалықты дүние көп болған, абайдың өлеңін жаттауға құмар болған сол кездегі қазақтар. Тіпті сол кездегі бардан адамдар, қолында бар адамдар қызын ұзатқан кезде абайдың өлеңдерін жаңағы үйірлі жылқысын алып келіп, абайдың өлеңдерін арнайы көшіртіп, жеке кітап қылып, қыздың жасау ретінде беріп отырған, ол қолында бар адам, қолына келген адам жасаған. Осы арқылы абайдың өлеңдерін қазаққа тарады. Абайдың алғаш жинағы 1909 жылы жаңағы жаңағы тақтай ағаларымыздың құрастыруымен алғаш шыққаннан бері абайдың жинағы үнемі шығып келе жатыр. Ал осылардың ішінде абайдың музыкалық мұрасы ең алғаш 1940 жылда абайдың академиялық жинағында басылып шықты. Оғанға дейін ең алғаш абайдың мына музыкалық мұрасының тұңғыш рет хатқа түсуі 1919-22 жылдары қазіргі Ақмола облысында, осы Көкшетаудың тұсындағы үлкен әскери бір гарнизон болған екен. Сонда әскери саяси кеңесші болып жұмыс істеген негізі голландық Альвин Бекойс деген үлкен сол шетелдік ғалым сол жерде сол өзінің қызметін істей жүріп музыкалық мектеп ашуға ықпал еткен, сөйте жүріп қазақтың біраз әндерін нотаға түсірген. Сол кездегі орыс географиялық одағының журналында қазақтың 25 әні деген мақаласын шығарған. Сол мақаланың ішіндегі 25 әннің екеуі абайға тиесілі. Міне осы 1920 жылдардан бастап абайдың тұңғыш әндері нотаға түсті. Затаевичтің мың әні, қазақтың мың әні, қазақтың 500 әні деген екі жинағы шықты. Соның мың әнінің ішінде абайдың 4 әні, 500 әнінің ішінде абайдың 1 әні. Кейіннен осы абай әндерді үлкен зерттеулер жасаған ғалымдардың бірі Ерзакович, Дернова, Смирнова, қазақтан шыққан Ахмет Жұбанов, Шонбалова деген секілді, Мәрем Ахметова секілді үлкен-үлкен ғалымдар абай музыкалық мұрасына үлкен зерттеулер жасады. Соның ішінде әсіресе Дернова деген ғалым мына Мәскеудегі орталық музыка жаңағы архиві болған музыка және мәдениет музейі болған. Сол музейде кімнің Затаевичтің көптеген қолжазбалары болған. Тіпті осы шыққан кітабына жасаған дайындық, қазір біз черновик дейміз ғой, сондай дәптерлері сол сақталған. Соның ішінен абайдың 12 әні табылған екен. Сол 12 әні сонда, яғни алдындағы кітапта 5 әні болатын болса, оның кейін 12 әні абайдың жаңағы алғаш нотаға түсіргендердің бірі сол Бейімбай Әскенге Затаевич 17 әнін түсірген екен. Міне осылай кейіннен Латиф Хамиди, жаңағы Брусиловский, Ерзакович, Мұқан Төлебаев, Ахмет Жұбанов секілді қазақтың үлкен мына музыка мәдениетіндегі үлкен үлкен ұлы ғалымдар, үлкен музыканттар, сол кісілер бүкіл қазақ әндерін нотаға түсіргенде соны ерекше көңіл бөлген осы абай әндері. Жаңағы мына қарындасымыздың атасы Әрхан Ысқақов ағамыз көптеген әндерін жеткізген, Мәкен Мұхамеджанова апамыз Тұрағұлдың қызы, ол кісі абайдың көптеген әндерін жеткізген. Осылай Мұхтар әуезовтің өзі абай әндерін жеткізушілердің бірі болған. Осылай абайдың көптеген әндері жетіп, бүгінгі күнде 24 жылы абайдың алғаш тұңғыш жеке абайдың музыкалық мұрасы деген тұңғыш кітап шықты. Кейіннен ең соңғы жинағы мына 1986 жылы
Абайдың айттым сәлем қаламқас деген жинақпен, Ержакович-тың құрастыруымен осы Абайдың ең соңғы бір толық жинағы шықты. Оның ішінде Абайдың әндерінің әртүрлі нұсқада, әртүрлімен жеткен 60-тың үстінде әндері жеткен. Енді мына Абай танушы, Абайдың шығыс пен байланысын зерттеп жүрген мекемтас ағамыз Абайдың 65 әні бар деп айтады, нұсқалары мен түрлерін айтқанда. Енді оның көбі Абайға келеді, кейбіреуі келмейді, ол кісі жалпы қанша дерек жетті сол бойынша санаған шығар. Бірақ енді нақ Абайдың біз қазіргі күні дәл осы сәтте біз осы мына Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты, соның ішіндегі өнер бөлімі қазір сосын әдебиет бөлімі өнер бөлімі бірлесіп жалпы институт Абайдың үлкен академиялық қазір жинағын құрастыру үстінде соның мына әндерге қатысты бөлімін маған жүктеп тапсырған еді. Қазір зерттеп қарап жатқан жайымыз бар. Тіпті кейінгі кезде мен осы бір аптаның ар жақ бер жағында Абайдың біз естіген тағы бір екі әнін таптым мен архивтен. Енді қазір тізім бойынша табылды, ол аудио жазбада бар көрінеді. Енді ол қазір қолымызға тигеннен кейін қандай ән екені енді анықталатын болады. Ол қолымыз түсті көбелек деген ән, сосын көңіл ұсы құйқылжы шартарапқа бір және екінші түрлі жазылған екен. Бірінші түрі бір түрі жаңағы соңғы жинақта жарияланған болатын, енді екінші түрі қандай екен деп қазір соны күтіп үмітпен қарап жүрген жатқан жайымыз бар. Енді осы Абай музыкасына байланысты айтатын дүниелер өте көп. Абайдың музыкалары жалпы Абайдың әндері соңында менің енді топшылауымша 30-дың үстінде ән қалған. Оның кейіннен әр жеткізушінің жаңағы кәсіби деңгейіне байланысты, қалай жеткізуіне байланысты сол түрлердің бірнеше нұсқасына қарай көбейіп, жаңа 60-тың үстіне шығып отырған сол. Оның кейін төрт күйі қалды. Төртінші күйдің өзі желдірме деген күй кейіннен табылды. Осы Абай әндерінің, Абай мұраларын жеткізушілердің бірі сол Абай шәкірттерінің қатарынан саналатын соңғы үлкен қазақ өнерінің бір үлкен тарихилерінің бірі 93-94 жастағы қайтыс болған Шәкір әбен сол желдірмені жеткіздіңіз дейді. Енді осы атамыздың, Абай атамыздың тойының барлығы бір науқандық емес, осындай бір мәнді, маңызды бар, оның ертең елге әсіресе мына жас ұрпаққа беретін ұлағатты, ғибратты маңызды мәні болатындай болып осындай жағдайда өтсе деп тілейміз. Бұл ертең тігілген киіз үй, ішілген ас барлығы ұмытылуы мүмкін. Әсіресе осы ғылыми жағынан ертең ұрпаққа беретін мән мағынасы жағынан біз сол жағынан тереңірек көңіл бөліп осындай кездесулерді жиі өтсе деген тілейміз. Ал енді той қазір міне арнайы осы қаңтардың 21-інде осы тойдың арнайы ашылуы болды. Дәл қазір тойдың ішінде жүрміз деп есептейміз. Барлығымыз өзімізді осы той құтты болсын. Ең үлкен тойдың мәресі алдымыздағы танытың орнында қаралды болыстарға дейін сіздермен. Ал енді әндер жөнінде айта келіп, мен сол Абайдың бір әнін орындап бергім келіп отыр. Ол жалпы Абайдың бұл әні жалпы оның тіпті өлеңінің өзінің құрылысы бір өзгеше өрнекпен жазылған қазақтың бұрынғы поэзиясында поэтикалық құрылысы бұрын қазақтың өлең құрылысында болмаған бір жаңалықпен келген үлкен ұзақ толғаулы өлеңдерінің бірі сегіз аяқ. Сол сегіз аяқты орындап берейін. Үш түрінде сегіз аяқтың жалпы соңғы жинақта сегіз түрі бар деп айтылады. Кейіннен осы сегіз аяқтың тағы 9-ші түрін бізге Хабиба Елебекова деген апамыз жеткізді. Ол атақты әнші Жүсіпбек Елебековтің үйіндегі апамыз. Енді бұның барлығы 8 аяқтың 9 түрі бар деген емес. Негізгі бұның барлығы түрге жатпайды. Негізгі менің қарап саралап шығуымда Абайдың 8 аяғының 3 түрі бар екен. Соның ішінде нұсқа болып кеткен. Енді осымен жаңағы кітап бойынша есептейтін болсақ 3 түрі алтын нұсқасы бар.
Соның үшін Изайя қорымды бөйін табылады. Бірінді қазақ, бірінді дос,
Сондай бақсының жалғыз қалдырып тапшы.